So let's read and translate the text online forum memorable weekend. Our special day of package at Taras Hall Apartments will help to make a weekend memorable. You can win a special free ticket for their exciting tour around the world. Post your memorable weekend story. The winner will be chosen randomly. Значит, енді memorable weekend бізде есте сақталып қалған демалыс күндері, сол туралы пост жасап, өзіңіздің оқиғаңыз туралы жазыңыз деге. Және сол бұл сайыста сіздер әлем бойынша саяхатқа билет ұтып аласыз деге. Тегін билет аласыз. Отушно бзер рандомно, случайным образом лептур, сулей тангдайтын буламыз дейт. Эва Плангер, year 18. 18 жастағы қыз бастап жазған екен. I am the girl who won free ticket to the exciting tour around Los Angeles last month. Бұл сөйлем бізге таныс деп ойлаймын. Жаңағы контенте бізде болды бұл сөйлем. Я та самая девушка, которая выиграла деп аударған болатынбыз, иә. Лос-Анджелестің айналасында болған турға қатыстым деп оқығанбыз. It is the place where you will discover a variety of culture throughout San Francisco's functional zones. Бұл Сан-Францисконың функционалдық зоналары туралы көптеген салт-дәстүрлерді білуге мүмкіндік бар жер дейді. These zones in a city are the areas where people go to the particular things. I went to the tour with my cousins who met me at the airport. Бұл зоналар әдетте бір сондай алаңдар, адамдар, әр адам өзінің шаруасымен айналысуға барады екен. Мен турға өзімнің енді казынсты нағашы деп айтамыз, жиен деп айтып жатамыз, деп кузен деп айтсақ болады, түсінікті деп ойлаймын. Кузендермен бардым, олар мені әуежайдан күтіп алған болатын. In the early morning, we followed the crowds to the touristy Fisherman's Wharf area, which offers spectacular views to Alcatraz. Таңертең ерте тұрып, біздер көпшілікпен Fisherman's Wharf, яғни балықшылардың жерлеріне барған болатынбыз, және ол жерде Алькатрасқа көрініс ол жерден өте керемет болады. Then we headed along the day to the Presidio to see the famous Golden Gate Bridge. Кейін біздер Пресидиоға бағыт алдық, және ол жақтан біздер әйгілі танымал Golden Gate Bridge алтын қақпа көпірін көрген болатынбыз. We enjoyed different varieties of the San Francisco lifestyle while visiting Mission District and the Castro. Castro және Mission атты аудандарында болып, Сан-Францисконың lifestyle деп, енді өмірлік стилін көрген болатынбыз. That is a district with still operating old cinemas. Бұл ауданда әлі күнге шейін ескі кинолар, кинотеатрлар бар екен. I like films that we have a happy ending. Маған соңы жақсы аяқталатын, happy end деп жатам, бақытты болып барлығы сондай аяқталатын кинолар ұнайды. We couldn't leave it without watching one. Біз біреуін қарап кетпей, қарамай кетіп қала алмадық. The next day we were ready for a break from the city.
which has some fantastic tourist attractions. Finally, we joined one of San Francisco's best wine tours for a relaxing trip. Келесі күні біздер көп осындай қыдыратын жерлері бар қаладан шамалы демалуды шештік. Сондықтан біздер Сан-Францисконың вино шырын шарап кешіресі шарап турна қатысқан болатынбыз. The next one. Бейджим Коннор, year 19, 19 жастағы қатысушы жасып тұр екен. I want to write about a weekend where you were able to take time out to do more than simply relax and reload. Мен есімде қалған демалыс туралы жазым келіп тұр. Today more than simple. Бұл жерде біз тек қана демалып қана емес, және сонымен қатар енді перезагрузиться, жаңа күш жинап алуға да дайын болғанбыз дейді. The memorable weekend should be something you can have with your family and friends and feel good enough not only have a good time, but a great one. Есте қалатын демалыс күндері ол деген сіз өзіңіздің отбасыңызбен және достарыңызбен тек қана жақсы жай ғана өткізетін уақыт болмау керек дейді. Ол сондай керемет уақыттардың бірі болу керек дейді. I visited the town where I spent my childhood. Мен өзімнің балалық шағымды өткізген қалаға бардым. Тараз is a small town. Тараз ол кішкентай қала, which is situated in the southern part of Kazakhstan. Мына жерде енді жаңағы айттық, relative clauses-қа қатысы бар, который расположен деп сөйтіп аударамыз, иә. Тараз қаласы Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан деп сондай мәлімет беріп тұр. As most of my relatives live there, the first day we spent visiting them. Бұл қалада менің көптеген тумаларым тұратын болғандықтан бірінші күні біздер соларға енді кіріп шығумен өткіздік бірінші күнді деп айтып тұр, иә. But the next day I wanted to meet my friends at the open air cafe. Бірақ келесі күні мен өзім достарыммен кездескім келді. Open air, яғни даладағы кафеде болады. I like places where they don't play loud music. Маған қатты музыкасы болмайтын жерлер ұнайды. There was something for everyone there and we always had a good time together. Ол жерде something for everyone әр адамға өзінің керегі болды деген мағынада қолданып тұр. And we always had a good time together. Біздер үнемі ол жерде жақсы уақыт өткізетінбіз бірге. We enjoyed calm atmosphere of the town. Бізге қаланың тыныш атмосферасы өте қатты ұнады. Alice Kratz, year 17. Here is him. I went to a fencing workshop last weekend. It was a present which my parents gave me for my birthday. Мен өткен демалыстарда фехтование дейді ғой, сондай хоббидің бір түрі, соның workshop
соның бір дүкеніне бардым деп айтып тұр, е. Ол менің атанамның маған менің туған күніме берген сыйлығы болды. It was like a masterclass with top American fencers. Ол мастер-класс ретінде өтті американдық осы басты фехтованияге қатысатын мастерлермен өтті. After it, I just really got into it and then I joined the club. Осыдан кейін мен маған осы фехтование өте қатты ұнап қалды және мен бұл клуб деп енді бір үйірме сияқты ғой, үйірме ретінде осыған қосылдым деп тұр. Now I started competing a bit more seriously and doing it regularly. Қазір мен бұнымен жарысуды бастадым және бұған шамалы жауапкершілікпен қарап бастадым. Және бұны мен регулярно жасап жүрмін. It was a memorable weekend because I started my favorite hobby. Бұл маған өте есіме сақталып қалған демалыстардың бірі болды, себебі мен осы уақыттан бастап өзімнің сүйікті хоббиімен айналысып бастадым.